Армысыздар ма, есен-сау амансыздар ма? Тілдің бай болуына табиғаттың қандай әсері бар? Адамның интеллект белгісі, ақыл санасы басынан өткенін, көзі көрген заттарды, құбылыстарды суреттейді. Сол себепті тілдік қоры кең болу үшін төрт мезгіл маусымы ауысатын жер болу керек екен. Қыста қалың қар басқан даламен етене өскен қазақ бұл атауға талай қосымшалар тіркеген. Солардың бірқатарына назар аударайық. Ақша қар, жаңа жауған таза қар. Алақанат қар, бір аумаққа жауып, бір аумаққа жаумай түскен қар. Анжыр, қардың еріп қатуы. Қарғынға аралас қатқан қарлы мұз. Боз қырау күздігүні тоңазудан болатын шық. Жапалақ қар, ірі түйіршікті жапырақтап жауған қар. Жылбысқы қар, ери жауған қар. Көбік қар, жерге түскенде астыңғы қабаты ери беріп, беті көбіршіген жұмсақ қар. Күпсек қар, қалың жауған ұлпа қар. Күртік қар, беті қатқан, жаяу жүргенде ақсақ ойылатын қалың қар. Қасат қар, ұзақ жатқан қалың қар. Қиыршық қар, жентектелген түйіршік қар. Қылау ауадағы су буынан немесе салқын тұман тамшыларынан түрлі зат бетіне, ағаш бұтақтарына қонатын мұз қабаты. Қырау, суық күзде тоңазыған дымқыл ауаның бір нәрсеге қар тәрізді ағарып қонған түрі. Қырбық қар, жұқа жауған қар. Мұздақ қар, үстін мұз торлаған көкшіл түсті, беті жылтыр сырғанақ қар. Омбы қар, ат бауырлайтын қалың қар. Сонар қар, алғаш жауған қалың қар. Сүрі қар, ерте түсіп, ерімей, қыс бойы қалыңдаған, тозаң топырақ сіңіп, беті күлгін тартқан нығыз қар. Сіреу қар, ұзақ мезгіл мызғымай жатқан аяқ бастырмас, көлік жүрісіне бөгеу қатты қалың қар. Ұлпа қар, түйіршіктері үлбіреген жеңіл үлпек қар. Үйме қар, боранды жел сырғытып, бір жерге тау төбе болып үйілген қар. Үрме қар, жел үрлеп, жиынтықтанған тығыз қар. Тұз қар, беткі қабатын күрекпен алып тастағанда, астынан ірі тұздай қар түйіршіктері бір-біріне бірікпей сусып төгіліп жатады. Ол таза қар, ауыз суға пайдалануға болады. Табиғат пен тілдің байланысы осымен шектелмей. Қазақ халқы тек қардың ғана емес, желдің, жаңбырдың, бұлттың, жер бедерінің, өсімдік пен жануарлардың да сан алуан түрлеріне жеке-жеке атау берген. Мысалы, желдің өзі самал жел, қоңыр жел, ызғар, аңызақ, ақ түтек боран, жаяу боран, майлы боран, бұрқасын сияқты көптеген түрлерге бөлінеді. Жаңбырдың сіркіреме жаңбыр, нөсер жаңбыр, өткінші жаңбыр, соқыр жаңбыр, себелеп жауған жаңбыр деген атаулары бар. Мал шаруашылығымен айналысқан қазақтар жылқының түсіне, жасына, жынысына байланысты жүздеген атау қолданған. Бұл, табиғатпен етене өмір сүрген халықтың қоршаған ортаны терең танып білгенінің дәлелі. Демек, тілдің бай болуы халықтың өмір сүрген табиғи ортасына, кәсібіне, тұрмыс тіршілігіне тікелей байланысты. Табиғат неғұрлым алуан түрлі болса, оны танып білуге қажетті сөздер де соғұрлым көп болады. Қазақ тілінің байлығы, қазақ халқының табиғатпен үндес өмір сүріп, оны ғасырлар бойы мұқият бақылауының жемісі.